Шығыс Қазақстанда осы айдың басынан бастап қылқан жапырақты орманды қорғау шаралар күшейтілді. Өйткені жаңа жыл қарсаңында жасыл желекті отаушылар да артады. Шыршаларды қаскөйлерден сақтау үшін әрбір орманнан шығатын жолға арнайы бекеттер қойылды. Еш рұқсатсыз орман сұлуын отаған азаматтар әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Олар заңсыз әрекет үшін 10 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл төлеуі мүмкін. Сондай-ақ келтірілген шығын көлемін өтейді. Әзірге өңірде браконьерлік іс тіркелген жоқ. Ал мерекелік шаралар үшін белгілі бір шырша мөлшері қарастырылған. 18-19 күні жағдайына жалпы 880 шырша берілген, оның ішінде 344 шырша дайындалды, берілді. Ол біріншіден жаңағы мәдени шараларды өткізу үшін мектептерге, балабақшаларға, тағы басқа және оқыту мекемелерге берілген.